Елде келешек атты бірыңға еректі жинақтау жүйесі енгізіледі. Жоба 5 жастан асқан балаларға арналған. Президент биылғы жолдауда осы жобаны жүзеге асырарда бұрынғы қателіктерді ескеру керектігін айтты. Я, мұндай жоба біздің елде бұрын болған, бірақ мемлекет тарапынан берілетін қаражаттың аздығынан ұзаққа созылмады. Келешек жинақтау жүйесі балалардың сапалы білім алуына септігін тигізеді. Оған мемлекет тарапынан берілетін сыйақы мен инвестициялық табыстың бір бөлігі құйылып отырады. Бірақ бұл ұлттық қор балаларға жобасынан бөлік болады. Оның нақты механизмдері әзірленді ме? Балалар мемлекет тарапынан жасалатын бұл игі жобаға қатысу үшін не істеу керек? Ата-аналар қандай да бір құжат жинау керек пе? Сүндет Оралбеков анықтап көрді. Біз баланың болашағына бейжай қарамаған халықпыз. Кез келген атана үйіндегі малын да, барын да ұлғызының ертең үшін беруге дайын. Өйткені баласынан үлкен үміт күтеді. Нұркен Күзембаевтың 5 баласы бар. Әр перзентінің болашағы үшін депозит ашып, ақша жинайды. Бұл қаржы болашақта балама бір көмегін тигізеді дейді ол. Мұнда баланың қай жерде оқитыны, қалай оқитыны, грант немесе ақылы негізде оқитыны өте маңызды. Осыған байланысты біз әр балаға депозиттер ашамыз, белгілі бір қаржы қаражатын қалыптастырамыз және баланың жақсы университетте білім алу үшін ақырындап қаржы жинаймыз. Мен өз басым мұны дұрыс деп есептеймін. Әр адам қолында болса, қыруар қаржы жұмсап, баласын оқытуға дайын. Ал қалтасы көтермейтіндер не істейді? Осы мақсатта мемлекет басшысы келешек атты бірыңға ерікті жинақтау жүйесін енгізуді тапсырды. Жоба аясында ұлттық қордың инвестициялық түсімнен алынған қаражат балдырғандарға мемлекеттің тарапынан инвестиция ретінде салынады. Президент жауапты сала министрліктеріне бала болашағы, мектепте өршіп тұрған буллинг және одан қорғау, сапалы білім беру туралы нақты міндеттер жүктеді. Мемлекеттің білім саласына қатысты жұмысында тұтастық, яғни жүйе жоқ, тіпті өзара байланыс жоқ деуге болады. Сондықтан 5 жастан асқан балаларға арналған келешек атты бірыңғай ерікті жинақтау жүйесін енгізуді тапсырамын. Келешек жинағы мектеп алды даярлықтан бастап, білім ордасын аяқтағанға дейінгі жүйені құратын бағдарлама. Мәжіліс депутаты Елнұр Бейсенбаев ел болашағы үшін бұл жобаның маңызы зор екенін айтады. Келешек бағдарламасы мемлекет басшысы тек қана заңдық тетіктерін емес, сонымен балалардың да болашағын ойлап отқан білеміз. Баланың болашағына, біліміне, оның ертең енді оның жобаны біз пысықтайтын боламыз, форматын реттейтін боламыз. Сол себептен ол жан-жақты біздің балаларымызға салынып жатқан капитал, білім капиталы болсын, олардың денсаулығына салынған капитал, ол елдің болашақта ыдырап кетпеуіне, елдің болашақта тұрақтылығына салынған үлкен мен ойымша тіреу. Сол себептен баланы қолдау бұл кез келген мемлекеттің бірінші орындағы мәселесі деп есептеймін. Халықтың басым бөлігі бұл бастаманы құптайды. Болашақ балалардың қолында десек, білім саласындағы бағдарламаларды жетілдіруіміз керек деп санайды. В сегодняшнем мире қазіргі таңда сапалы білім алудың өзі қиын болып тұр. Кез келген ата-ана балаларына мұндай жағдай жасай алмауы мүмкін. Келешек секілді бағдарламалар осындай түйткілді мәселелерді шешуге бағытталған. Не каждый может осилить. Жоғарғы оқу орындарында білім алуға бәрінің бірдей қалтасы көтермейді. Барлық бала тегін білім алмайтыны да мәлім. Я думаю, что это прекрасная инициатива. Менің ойымша бұл тамаша бастама, ең бастысы барлық балаға жағдай жасау. Мәжіліс депутаты Еділ Жаңбыршиннің сөзінше, елде бұған дейін осысыны тәжірибе болған, бірақ мемлекет тарапынан төленетін қаражаттың аздығы мен пайыздың төмендігіне байланысты өзінің өміршеңдігін көрсете алмады. Енді жіберілген оқулықтар түзетіліп, жүйе жетілдірілген түрде қайта іске қосылса, бұл көптеген ата-аналар мен балаларға үлкен көмек болады дейді халық қалаулысы. Біздің халық Қазақстанның байлығынан өзінің үлесін пайдасын көру керек. Қазақстан өте қазба байлыққа бай мемлекет, оны тиімді игеріп, және одан түскен бүкіл қаржы бір олигополияның немесе бір кландардың қалтасына кетпеу керек, ол халыққа жұмсау керек. Бұл жердегі бұл идея, бұл жоба деп айтуға, бұл модель шынында да мына балдарға жұмсалу керек. Бұл механизм дұрыс деп мен есептеймін. Себебі мемлекеттің болашағы бұл жастар мен біздің артымызда еріп кеткен ұрпақ. Сондықтан олардың денсаулығы, білімі біздің жаңағы болашақ адами капиталымыздың сапасы үшін өте маңызды. Әлем елдері баланың болашағын кішкентайынан ойлайды. Түрлі жобалар арқылы сапалы білім алуын қамтамасыз етеді. Оларда да келешек секілді игі жобалар бар. Солардың бірнешеуіне тоқталсақ, көршілес жатқан Қытайда баланың математикалық ой өрісін дамытып, жаратылыстануда сауатына жатын арнайы бағдарлама бар. Оған кез келген бүлдіршін қатыса алады. Бұл қордың ақшасы сәби шыр етіп дүниеге келген күннен бастап жиналады. Ал ақшада бірде бір бала шетте қалмау керек деген заңнамалық акт қабылданған. Заңның шеңберінде оқушыларға қордан жеке гранттар бөлінеді.
Ирландияда да осыдан ұқсас бастамалар көп. Онда мектептерде тең мүмкіндіктерді қамтамасыз ету мемлекеттік бағдарламасы жұмыс істейді. Нәтижесінде қанша бала тегін сауатын ашып, түрлі олимпиадалардан бой көрсетіп жүр. В принципе, те страны, которые негізінен білімге көп көңіл бөлген мемлекет ешқашан құрдымға кетпейді. Мысалы, Жапонияда бір кездері бар назарын балаларды оқытуға бөлді. Қазір қараңыз, әлемдегі алпауыт елдердің қатарында. Экономикасы болсын, туризм, өнеркәсіп салалары қарқынды дамыған. Сингапурда дәл солай. Сол үшін бұл жобаның маңызы зор. Қазірден инвестицияны білімге берсек, жемісін көретініміз анық. 42 айының соңына қарай әлеуметтік мәдени даму комитеті келешек жинағы қалай жүзеге асырылатын толық түсіндіріп береміз деді. Барлық мүдделі органдар жиналып, салым жүйесін талқыламақ. Жоба жүйелі болса екен деп тілейміз. Өйткені келешек кемел болу үшін кішкентайларға көрсетілетін көмектің орны ерек. Балаға құйылған инвестиция ең маңызды жұмыс. Сондықтан әр отбасы перзентінің парасатты әрі пайымды тұлға болып қалыптасуына үлес қосса екен дейміз. Өйткені саналы ата-ана ұлт болашағы. Сүндет Оралбек, Берік Сейілбек, Сараптаймыз.